Всем привет, всем ассалаумағалейкум. Менің бүгін ең бірінші блогым. Яғни бүгін мен Алматыдағы ең әдемі жерлердің бірі, яғни Бауа Большой Алматинский озеро дейтін жерге шығамын. Менің қазір местонахождение. В данный момент мен қазір Райымбек недемін, Назарбаевдамын. Қазір мен бұл жерден 86 немесе 127 или 63 дейтін автобустардың біреуіне мінем. Сол арқылы мен Президентский паркқа. Президентский парктан 28 дейтін автобус отырамын. Ол сағат выходной күндері 7-де. Какой-то өзінің бір нелері бар. Сол уақыттарда жүреді. Ал будний күндері сағат 6-дан бастап жүре береді. Ал мен қазір шығып жатқан уақытым 6:45. Бүгін сіздерге мен Большой Алматинский озероны көрсетемін. Қалай бару керек, қандай әдемілігін, вообще барлығын көрсетемін. Қанша ақша кетеді, бюджет кетеді, барлығын көрсететін боламын. Сонымен қатар міндетті түрде егер тауға шығып жатсаңыздар, өзіңізбен бірге су алыңыздар, жылы киініп шығыңыздар, дополнительно тағы да қосымша носки, жаурамайтын, үстіңізге киетін бір нәрсе алып алыңыз. Мен сол әлі автобус күтіп отырмын. Сағат қазір 6:52. Әл-Фарабиновой. Қазір енді жолдың арғы бетіне өтеміз де Президентский парктың қасындағы 28 дейді автобусқа отырамыз. Так, мен 28-дің остановкасына жеттім. Автобуспен емес, таксимен барамын деген кісілер болатын болса, бұл жерде таксида барады жаққа. Аға, 28-дің конечныйы қанша болады? Иә. 1,5 теңге да? 28-дің конечныйы дейін 1,5 теңге екен. Наконец-то 28-дің ой, мынау шулап бітті ғой. Ой, мынау дейтін бір ауыздырып бітті ғой. Так, короче, автобустан түскеннен кейін егерде остановкадан түседі, и потом сол жақ жолмен тіке кете береміз. Жолда Аюсайды көреміз, бір нәрселерді көреміз. Короче, қызық әлі алда сияқты. Мен бір нәрсемді күткем, наушник алғымды күткен бар ғой. Ладно. Мен бұл ең бірінші блогым болғаннан кейін особо көп нәрсе айта алмадым. Бағанада автобустан мында өзіммен өзім ұялып қалдым мына жерде. Негізі осылай камераны бүйтіп алып түсіре бергім келген. Кем кетігім кетіп жатса, бір жерден ауытқып жатсам, немесе бір жерде қате етіп жатсам, бірден кешірім сұраймын. Бара жатқан жолда осындай қымыз, шұбат сататын жерлерді кездестіреміз. Бұл жерлердің шұбаты дәмді деп естігем. Но кейбір жерлерде су қосады, не қосады. Мен де бір бүгінгі алғашқы блогымды қиыннан бастаптым да мен. Жалпы мен Бауға ең алғашқы рет болатын. Осы бүгінгі Бауға барғанның первое впечатление бір нәрсе бар. Сонда сіздермен қатты бөліскім келіп тұр. Примерно жарты сағаттың көлемінде жол жүрдік. Аюсайға келдік. Жерде көрінеді ме сіздерге? Так, Аюсайдан ары қарай енді асамыз. Так, мен машина ары қарай жүрмейтін постқа жеттім. Егерде сіздің өзіңізде, яғни машина болатын болса, немесе таксимен келетін болсаңыз, осы постқа дейін келесіз. Машинаңызды осы машиналар сияқты қоясыз да, армен қарай пешком басамыз. Мынандай жерден экопост, экопост емес, который машинадан ары қарай өткізбейтін неден бір ағылшын ағаларымен өңесі. 10.000 теңгені түсіндіре алмағансың ғой. Шетелге барсам өліп қалатын сияқты ғой. Қазақстанда жүріп түсіндіре алмайтын. Короче, мен пикникқа четкий жер тауып алдым бар ғой. Мен жерде кәдімгідей скамейка бар. Жанында кішкентай бір бұлақ ағып жатыр. Осыдан су алсам болады. Ана жерге барып шашлық пісірсем болады. Мына жерге палатка қойса болады. Андай жанында бүйткен бұлақ кішкентай ағып жатыр. Ана жерге шейін барады. Ана жер күшті. Жолдың бетінде андай отыратын жері бар. Еще мына ыңғайсыз деп жатсаң, ана отыратын жері бар. Мына жерде өзінің бір шашлық пісіретін жері бар. Шашлық пісіресің мына жерге. Ана жерге көлікпен емес, жаяу келесің амалсыздан. Мына жерге палатканы құрасың, әдемілеп тегіс жер міне. Жаныңда мынандай бұлақ ағып жатады. Короче, бір сөзбен айтқан кезде кайф местечко екен.
осындай аймақ. Мынау короче ана неден посттан асқаннан кейін жүре берген кезде осындай әдемі местечко шығады екен. Так, ана жерде бір қызыл забор бар. Там строго запрещено костер жазылғаннан кейін бізде уже асфальт жол бітеді екен мына жерден бастап. Сондықтан тауға шығар кезде аяғыңызға жақсы аяқ киім киіңіз. Мен бірінші рет келдім себебі. Мен білмеймін. Бағанағы жерден өткеннен кейін бізде андай бір мост бар екен. Мына қараңдар. Гай. Мына қараңдаршы. Мен осы жаңа наердің табиғатына басым кетіп, короче. Оказывается, мына мост неден мосттан өтпейді екенсіздер. Ар жағы тупик екен, осы жаңа қараймын картадан. Мосттан обратно өтеміз. Негізі жол ана жақта басқа жол бар екен, сол жолмен кетеді екен мен. А мен болсам, мына табиғаттың әдемілігіне басым кетіп, жолдан ауытқып кетті. Но зато мен күшті жер көрдім, кайф жер көрдім. Мына жерде бір ауылдағы үйлер сияқты бір шарбақ бар. Сол шарбақтың жанынан былай өтсеңіздер, мынандай жол бағанағы мостқа апарады. Мен короче ана красный жолға түсуім керекпін. Негізі ана жерде бұрылып кетіп өтіп мен дейтін короче былай. О, сиыр. Good. Ассалаумалейкум. Ой, one selfie. Ар жақтан жүріп келесіз, потом мынандай неге түседі екенбіз, оказывается. Лестница, бағана айтып отыр едім осы. Бағана лестница, кеттік. Лестницамен көтеріледі екенбіз, оказывается. Мындай не басталады ғой. Сол жерден бастап уже қиындау болады. Себебі бастапқыда баспалдақ болады какой-то бір жерге дейін. Потом одан кейін баспалдақ жоқ. Тау тасты аралайсың, немесе осы трубаның жанында трос болады. Сол троспен жетектеп не істеп әйтеуір деммен өзің шығасың. Ну, короче, ощущение очень кайф. Бағанағы водопад нелер өте кайф әсер қалдырды. Ана жақтан бағанағы жерден шығып трассаға шығасыздар, трассамен зигзаг бойымен жүресіздер. И потом ана жерде охрана ма бір нәрсе бар. Содан былай жүргеннен кейін мына жақта екі шырша, короче. Мынандай екі шырша болады осы жерде. И соның ортасында мынандай жайын жол бар. Сол жолмен жүрсеңдер болады деп айтты осы охранаға. Вид шикарный, очень красивый. Жүре берсең көре бересің деген осы екен. Бауының шеті көрінді. Бір какой-то ограничение бар. Сол ограничение аспай, фотоға түсетін болсаң фотоға түсіп, сол жерге шейін көріп, ары қарай дамай кері кету керексің. Если анан дене шықпасақ, былай айналып кетейік. Жүр дейтін. Әп-әдемі жер. Большой Алматинский озеро дейтін мынау екен, короче. Эмоцияңыз күшті болды ғой. Мынау ма деген сияқты. Ожидание көп болған ғой. Үлкен бір деп ойлағам ғой. Ау, көктің 2 жыл, 3 жыл жете алмай келатқанда. Мен осы бауды көруге келдік. Баудағы тасты наконец-то көрдік. Мен көріп тұрғандарыңызда бүгін бауға да бір нәрсе алып жеттік. Мен айтпақшы жететін уақытымды айтып, примерно 3 сағат 15 минуттың шамаларында жеттім. Бірақ та картада 2,5-2 сағаттың шамасында жетесің деп айтқан. Бірақ та жол ұзақтау екен кішкене. Ана бүгін бауға келдік. Бауға мен күткеннен кішкентай болды кішкене. Негізі үлкен деп ойлайтын бауыны. Большой Алматинский озеро дегенге өкінішке орай. Бірақ та бұл прикольно. Бірінші блокты қорытындылай келе, жалпы бауға барған кезде мен қалтамнан қанша бюджет кетті. Ең бірінші 28-ші автобусқа мен қалтамнан 80 теңге кетті баруға. Потом экопосттан, егер де мен экопост сол кезде төлейтін болсам 706 теңге, сонда 786. Потом қайтарда 28-ге отырып қайттым. Ол кезде менде уже 966 теңге кетті мен қалтамнан. Бауға осындай бюджетпен баруға болады. Мен сол кезде бірақ неге төлеген жоқпын. Экопост білмеймін, тоқтатқан жоқ бізді. Сондықтан экопостқа біз төлеген жоқпыз. Мен қалтамнан тек қана 160 теңге ғана кеткен болатын. Мен таңертең азанда барған кезде ешқандай адам болған жоқ. Бүкіл беседкалардың барлығы бос болды. Ал қайтар кезде адамдар өте көп болды. Уже сағат 12-ден кейін адамдардың барлығы демалуға келген секілді. Біздің бірінші влогымыз осымен аяқталды. Барлықтарыңызға көргендеріңізге рахмет. Мен каналыма подписка жасап, лайк басып қойып, комментарий жазыңыздар. Өз ойларыңызбен бөлісіңіздер. Сонымен қатар өздеріңізбен бірге солнцезащитный кремдер бір нәрсе алып шығыңыздар. А то мен сияқты күйіп қаласыздар, мен күнге күйіп қалыппын. Сол бүгінгі біздің бірінші блогымыз аяқталды. Всем большой рахмет.